Сәлем достар, сіздермен бірге мен D4. И бүгін біз Майнкрафттан выживание ойнайтын боламыз. И мен жанымда, конечно, досым бар, Марат. Ассалаумағалейкум достар. И бүгін біз Майнкрафттан выживание ойнайтын боламыз, екінші рет қайталап отырмын. Ал кеттік енді Майнкрафттың басындағындай ағаш терейік кеттік. Достар, мен телефонда кішкене лақтар үшін кешіріңдер. Просто мен телефон монитор мықты емес. Достар, осы видеодан 3 лайк жинасаңдар, біз мод қосамыз. Модтар қосып бастаймыз. Мод. Және мен сіздерге сол модты қалай жазу керек екенін көрсететін боламын. Иә. Так, кеттік. Деревняға кеттік. Деревняға? Иә. Мен ағаш теріп алайын. 5 ағаш теріп алдым, нормально. Иә. 3 ағашын өшті ғой. Достар, егер сіздер менің арнамнан Free Fire көргіңіз келсе, оны менен сұрамай-ақ қойыңыздар. Өйткені мен Free Fire'да дұрыстап ойнай алмаймын. Кеттік, мен камень тере беремін лучше. Окей. А мен кеттім, деревняны тонайын. О. Привет. Так. Еще у меня каменная кирка бар. О, новое достижение. Так, мен тере берем, короче, печка, кирка, меч, топор, сон бәріне. Окей. Примерно осы жерде бір үй істеп бірінші түнімізді өттік. Сөйтіп соған үлгеретін шығармыз. Камендар терейік. Каменчик. Так, все, нормально теріп алдық деп ойлаймын. 47 жетеді. Көп қатты керек емес. Мен кеттім, онда үйлерді тонай беремін. Марат, маған кеш, қазір мен саған каменный инструменттер беремін. Тұра тұр, мен деревняны танап қойын. Меч, топор. Еще палка. Нормально, меч, топор, кирка. Қайда кәші ота тұрайық. Түмені қайда. О, іші ұзымауды. О, сақтақ қой. Достарымыз 3 лайк жинаса, біз мод қосамыз, мечтар қалсын. Измұртты мечтер сақ болды. Иә. Кровать қойдым, сағаш түсті. Окей. Кеттім, ана порталын несін тонайын. Так, қайғы селицит қылсақ болды. Мен ондай нормальный үй тауып алдым. Деудейміз. Бізде железо бар десінде болады, әне. Өйткені мен көп 17 тал железін самаралап таптым. Так, теріп алайық. Достар, егер де сіздер білмесеңіздер, бұл ключ генерациясында неше түрлі нәрселер бар. Мысалы, тура қасында деревня, портал және ана жақта тұрған пирамида шығады. Так, все, сен безработный. Мен жоғалайық. Хлеб. Неғам үй жасақ қойдым. Кім осы ключ генерациясында ойнақшы келеді? Ключ генерациясына ала беріңдер. Бұл ненің ключ генерациясы 666. Не, сағын мен кет. Ёп! Дәлем. Ия. Заттарым жайылып қалды.
Тип баспай түсем. Так. Жетілді. Даусым шықпай қалды. Достар, қайттан келдік. Так, мына жерге не істейік? Жаңағыда Галим өлтіріп кетіп еді мені. Заттарын теріп алайын. Мына жетілді ұрып жібергеннен қойдым. Жетілді жаңа ұрып жібердім. Каньонмен үлкен шахта таптым. Каньон. Комиссияға келем. Заттарын бәрін теріп алайын. Короче, ана порталдың қайда екенін білесің ғой? Иә. Сол порталдың қасына келсең, ана пирамидаға келесің. Окей. Пирамиданың алдында. Қазір келдім. Кім батып отыр? Міне осы Марат айтқан каньонға келдік. Так, суға секірейік. О, сразу железо. Так, Камень. Камень. Каменщик работает. так, железо табамыз. Болды. Şimdi железный кирка. Каменный жоқ, железный бар. Өткін. Так, мына железоны терейік. Мына железоны теріп алайық. Мына жақында радиосан тауып болдым. Мынандай высотада алмаз болуы мүмкін, 10-ші высотада көріп тұрсың ғой. Менде 10-ші высота. Мен төмен түсіп тұрсың ғой. Так. Мына жаққа тағы кірейік деп міне факел ойыншы. Факел істеу. Жаққа көтерілейік, не жақта не бар екен. Железо, так, железоны теріп алайық. Марат, мына жаққа келші. Төбе көрем, менде факел жоқ просто. Так, күтейік. Тұйылақтыр. Мына жақта золото бар екен. Мына жақта тупик екен ғой. Кеттік пе мына жаққа? Ана жақтарды қарайық. Қандай дәу шахта болды. О, мына жақта клипер жүр. Так, мына железоны теріп алайық. Жоқ, негізінен жақсы шахта болды, ескі железо көп табатын болдық. Иә. Так, бәрін теріп алайық. Мына жақта бірақ бір жаман полный су. Иә. Жүру қиын.
пещераға кіріп кеттім. Паук. Артқа қайтамыз. Ё-моё, меня как бекерге өтердім ба, ё-моё. Достар, біз мынаны бір сериядан бәрін қазып кете алмаймыз, сондықтан осы видео ұзақ болып кетпесін деп видео аяқталады. Сізден болған мен D4 и мен досым Марат. Сау болыңыздар.